Сәлем баршаңызға. Бүгін үй жағдайында осындай қытырлақ самса пісіріп үйренеміз. Видеоны сақтап алуды ұмытпаңыздар. Ұнымызға бір қасық тұзымызды араластырып, суық суымызды құйып, ұнымызды елеп аламыз. Дайын болған ұнымызды 10-15 минутқа тұндырамыз. Ұнымыз тыңғанша салмасын дайындаймыз. Фаршымызға сарымсағымызды, бір қасық тұзымызды, қара бұрышымызды және де қалауларыңызша қоспа, яғни приправаларымызды қосып араластырамыз. Салмамыз дайын болғаннан кейін ұнымызға көшеміз. Ұнымызды бірнеше бөлікке бөлеміз. Жақсылап жұп-жұқа етіп жазамыз. Арасына сары майымызды жағып, бірінің үстіне бірін орама секілді ораймыз. Барлық ұнымызды кезек-кезегімен дәл осылай істеп шығамыз. Бірінен кейін бірін орап, болғаннан кейін ұнымызды 1 сағатқа холодильникке суық жерге қойып қоямыз. 1 сағаттан кейін ұнымызды алып, көз мөлшермен теңдей қылып осындай бөліктерге бөлеміз. Дайын болған ұнымызды жазып, жақсылап жұқа қылып жазамыз. Ішіне салмамызды салып, дәл осылай етіп түйіп аламыз. Арты ашылып кетпес үшін жақсылап түйеміз. Дайын болған самсаларымыздың бетіне жұмыртқаның сарысын жағып, сыртына күнжітімізді себеміз. Сеуіп болғаннан кейін қызып тұрған пешімізде 30-35 минутқа пісіріп аламыз. Самсамыз дайын. Өте дәмді, қытырлақ болып шығады. Сіздерді жасап көріңіздер. Ұнаса комментарий қалдырып, лайк басып, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар.